Сәлем, достар! Сіздермен Дәулет Бисұлтанов. Бүгін сіздер үшін тағы бір керемет ақша төлейтін сайтпен бөліскім келіп отыр. Ешқандай ақша салымсыз. Достар, осы видеода барлығын сіздерге толығымен көрсетемін, сондықтан да видеоны соңына дейін көріп, бір 5-10 минут уақыттарыңызды осы видеоға бөліп, жаңа оңай табыс түрін үйреніп алыңыздар. Егер күнделікті ақша тапқыларыңыз келсе және жаңа схемаларды бірінші болып білу үшін осы каналға лайк, подписка жасаңыз және колокольчикті басуды ұмытпаңыз. Және, достар, комментарияға қай қаладан екендеріңізді жазыңыздар. Бізге керек сайт vksurfing.ru деп аталынады. Бұл жерде кішігірім сіздер үшін обзор. Қазір сайтта 1,5 миллион адам регистрация жасаған, 10 миллион рубль выплачено, яғни 60 миллион теңге ақша төленген екен. Және де қазіргі кезде 86 миллион задание дайын. Ары қарай көрейік. Мына жерде көріп тұрғандарыңыздай, жеке парақша арқылы, ВКонтакте, Инстаграм, Тикток, Телеграм арқылы осы жерден жұмыс жасап, ақша табуға болады. Ал енді «Начать сейчас» немесе «Регистрация» деп басамыз. Регистрация. Міне, мына жерде өте оңай: өздеріңіздің емейлдарыңызды жазасыздар мына жерге, одан кейін «Придумайте пароль», мына жерге өздеріңіз парольдарыңызды жазып, «Зарегистрироваться» дегенді басасыздар. Немесе сіздер, достар, өздеріңіздің жеке парақшаларыңыз арқылы, «Быстрый вход» деген бар, сол арқылы кірулеріңізге де болады. Ал, достар, регистрация жасап болғаннан кейін сіздерге бірінші кезекте өздеріңіздің жеке парақшаларыңызды осы жерге привязка жасайсыздар. Міне, мына жерде менде ВКонтакте бар, Инстаграм, Тикток, Телеграм. Міне, мына жерде Инстаграм менде қосылған және ВКонтакте. Егер де сіздер одан да көп задание орындап, ақша табам десеңіздер, мына жерге Тиктокты қосуға болады және Телеграм жеке парақшаңызды қосуға болады. Тиктокта регистрация жасау бір екі минут уақыттарыңызды алады. Ол жерде регистрация жасап, осы жерге привязка жасаңыздар. Ал енді сіздердің көздеріңізше заданияларды орындап көрейік. Міне, мына жерде задание, міне, «Выполнить» деп басамыз, «Вступить в группу», одан кейін шықтық. Міне, задание выполнено, яғни осы үшін бізге ақша төледі. Бір заданиені орындау үшін 5-7 секунд уақыттарыңыз кетеді екен. Ары қарай тағы бір заданиені орындап көрейік. Выполнить. Міне, подписаться. Міне, бұған да ақша төленді. Қазір менің счетымда 101 рубль бар, міне, көріп тұрсыздар. Ол дегеніміз теңгемен 600, 610 теңге сондай болады. Ары қарай қарайық. Инстаграм. Инстаграмның да заданиялары өте оңай, осындай 5-7 секунд уақыттарыңызды кетіресіздер. Және, достар, осы сайтты сіздер телефон арқылы да істеп, ақша табуларыңызға болады. Ал енді осы ақшаны шығару үшін «Вывести» деп басамыз. Міне, мына жерде, достар, қарап тұрғандарыңыздай, WebMoney бар, Яндекс Деньги, Киви кошелек және жеке номерларыңызға ақшаны шығарып алуға болады екен. Сонымен қатар минимальная сумма вывода 50 рубль деп тұр, ол дегеніміз 300 теңге. Оны сіздер бір ақ күнде табуларыңызға болады. Ары қарай жаңа айтып кеткендей, WebMoney, телефонға, Яндекс Деньги және Киви кошелектарыңызға осы ақшаны шығарып алуға болады. Бұл сайт сіздерге аптасына бір рет ақша төлеп тұрады. Міне, дата следующих ближайших выплат дегеніміз 7-сі күні, яғни бүгін егер 5-і болса, 2 күннен кейін осы ақшаны шығарып алуға болады. Ал сіздермен болған Дәулет Бисұлтанов. Менің жеке каналыма подписка басыңыздар, достар, және колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Аптасына екі видео шығып тұрады. Жаңа ақша табу түрлерін сіздерге бірінші болып көрсетіп отырамын, сондықтан да менімен бірге болыңыздар. Сіздерге рахмет, сау болыңыздар.